Сәлем құрметті оқырман. Дініміз ислам әр мұсылманға адал кәсіппен шұғылданып, адал табыспен күн көруге шақырады. Алла тағала қасиетті Құранда: "Ва имам кетіргендер, жұма күні азан айтылып намазға шақырылған кезде дереу Алланы еске алуға асығыңдар. Шаруаларың мен сауда саттығы доғара тұрыңдар. Біле білсеңдер, бұл сендер үшін әлде қайда жақсы. Намаз өтелген соң жер жүзіне таралыңдар да Алланың рахымынан ризық нәсібелеріңді іздеңдер. Бұған қоса Алланы көп зікір етіңдер, еске алыңдар. Сонда құтылып мұрат мақсаттарыңа жетесіңдер" деп айтқан. Бұл аяттарға назар салатын болсақ, мүмин адам жұма намазына дейін еңбек етіп, жұмаға азан шақырылуымен Алла тағаланың парызын өтеуге барады. Жұма намазы аяқталысымен қайтадан Алла тағаланың нәсібесін іздеп етуге кірісіп кетеді. Ардақты пайғамбарымыз да оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, сахабаларына еңбек етуді, адал жолмен табыс табуды әрдайым насихаттайтын болған. Алла елшісі оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын осындай еңбек етуге шақырған хадистерінің бірінде: "Анығында сендердің біреулерінің арқан алып тауға барып, иығында отын көтеріп келіп базарда сатып, сол арқылы Алла тағаланы оны мұқтаж қылмағаны, кейде беріп кейде бермейтін адамдардың сұрағанын әлде қайда қайырлы" деген. Халқымыздың мақал-мәтелерінде еңбек қылмай ер оңбас, бірлік қылмай ел оңбас, еңбексіз өнбек жоқ, еңбегіне қарай құрмет, жасына қарай ізет, еңбек етсең еленерсің делінген көптеген нақыл сөздерді кездестіруімізге болады. Бұл нақыл сөздер ата-бабаларымыз үшін еңбек ету ешкімге мысал болмай, өз маңдай терімен мал табудың қаншалықты үлкен маңызға ие болғандығын көрсетеді. Бұрынғы дана ғұламамызда да осы мағынадағы насихаттар көптен жеткен. Мысалы, Лұқман Хакам ұлына: "Балам, адал жолмен еңбек ет, кедейшілікке салынып өзгеге қол жаюдан сақтан. Өйткені кедей адам мына үш жағдайда ұшырайды: діні әлсірейді, ақылы әлсірейді, көркем мінезі жоғалады. Бұл үшеуінен де ауыры көпшілік оны көлікке ететін болады" деп айтқан. Хазіреті Омар, Алла оған разы болсын, бір сөзінде: "Кейбір адамды көргенімде ол маған ұнап қалады. Кейін ол адам жайында сұрағанымда жұмыссыз екендігін біліп, оған деген құрметін бірден жоғалып кетеді" деген. Ибн Тамим әс-Сахитінің, Алла оның мейіріміне бөленсін, еңбек етіп адалдан тапқан табыс аз болса да, тіленіп көп тапқан табыстан жақсы деген екен. Абай Хакім еңбек етудің 5 асыл істің қатарында атап: "Талап еңбек, терең ой, қанағат рақым ойлап қой, 5 асыл іс көнсеңіз" деген. Сол себепті де мұсылман адам өзгеге қол жаймай, адам өзінің өмірлік басты ұстанымына айналдыруы керек. Адамның еңбек етіп адал кәсіп жасау үшін мынадай амалдарды артықшылығы турысында білгені жөн. Оның бірінші әрине жалқаулық. Пенде атаулына құлшылықтан, еңбектенуден тосып, дүние және ақыреттік баға қол жеткізуіне кедергі келтіретін рухани дерттердің бірі жалқаулық. Жалқаулық деп қандай да бір жұмысты істеуге еріну, жайбасарлық қылу, баяу қозғалу, кер тартпалық етумен айқындалатын адам бойындағы жағымсыз сипаты айтамыз. Бұндай кеселге тап болған адам қандай да бір істі атқару қажет болғанда ерініп, сылтау іздеп ертеңге қалдыруға тырысады. Сондықтан да ондай адам еш уақыт өзінің көздеген мақсатына жете алмайды. Махмұд Қашқари бабамыз: "Еріншекке есікте асу көрінер, жалқауға бұлтта жүк көрінер" деген екен. Әдетте жалқау адам тіршілік істеп еңбек етуге де, тіпті жаратушының алдындағы міндетін орындап құлшылық етуге де ерінеді. Сол себептен де қасиетті Құранда Алла тағала жалқаулықты екі жүзділердің сипаттарының бірі ретінде атаған. Ол туралы қасиетті Құранның Ниса сүресінде айтылған. Қашан олар намазға тұрса жалқауланып тұрады. Олар адамдарға көрсету үшін оқып, Алланың өте аз еске алады деп айтылған. Мәшһүр Жүсіп Көпейұлы бабамыз былай дейді: "Кедейлік 3 ағайынды болады: үлкені ежірлік, ортаншысы еріншек, кенжесі ұйқы". Асыл бабамыз осыны айтып келіп, олардың құтылуының жолын түсіндіріп: ежірліктің тамыры желкеде болады. Кежір кісінің желкесінен тартып қаңтарып қойған 40 қаңтару болады. Бірі жіберсе де бірі жібермей шетұғын, астан алатұғын олжадан құр қалдырады. Жалқаулықтың тамыры жерге отарлық дүнбенің алақан аясындай айналасында болады. Орнынан қозғалып тұрғысы келмейді, шайқалып отыра береді. Ұйқының тамыры шынтақта болады. Ұйқышы болатұғын қу шынтағын жерге тіреп жата береді. Алғыш елгезек болып үйрен, кежіліктен құтыласың.
тіпті дініме денеме қалмасаң да жаяу аяңдап олай бұлай жүріп үйрен. Жалқаулықтан құтыласың. Дүние ақыреттің бірі болмаса, бірінің уайымын ойлап қалай қыламын, қайтып есебін табамын деген ойға түс. Ұйқышылықтан құтыласың. Бұл үшеуінен де құтылсаң әр нәрсеге жетеді деп айтқан. Ардақты пайғамбарымыз оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын біздерге үйреткен дұғаларының ішінде жаратушыдан жалқаулық дертінен сақтауын сұрап тілек. Алла елшісі оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын өз дұғасында былай деген: уа Аллам, расында мен өзіңе әлсіздіктен және жалқаулықтан сақтай көр деп сыйынған деп әртүрлі дұғасында айтылған. Бұл дұғаның өзі жалқаулық дертінен мұсылман адамның қаншалықты сақтанып жүру керектігін көрсетуде. Ата-бабаларымыздың жалқаулықтың жаны тәтті, еңбектің дәмі тәтті деп айтқандай, адамның еңбектенбей туған дүниесінен оған өз маңдай тері адал еңбегімен келген дүниенің берекесі әлде қайта артық болған. Осымен видеом аяқталды. Ерінбей, жалқауланбай табыс тауып үйренейік, ардақты ағайын.